Саламатсыздар ма? Бүгінгі дәрістің тақырыбы динамикалық сызықтық емес құрылымдар. Мақсаты динамикалық сызықтық емес құрылымдарды қарастыру. Іс жүзінде кезектерді бір өлшемді массивтер немесе байланыстырылған тізімдер көмегімен жүзеге асыруға болады. Бұл деректер құрылымының логикалық және физикалық деңгейлер арасындағы айырмашылықты жақсы көрсетеді. Физикалық деңгейдегі массив логикалық кезек болып табылады. Архитектурасы бойынша кезектер сызықты және сақиналы болып бөлінеді. Жазу және оқу позицияларының саны бойынша қарапайым және басым болып бөлінеді. Басым, яғни орысша приоритетный дегенді білдіреді. Сонымен қатар кезектің ерекше түрі бар. Қос кірісті кезек немесе дек деп айтылады. Дек немесе екі жақты кезек әдеттегі кезектен ерекшеленеді. Өйткені мұндай кезектегі мәліметтер екі бағытта да қозғалады. Дектің басы бір уақытта оның соңы және керісінше бола алады. Декті іске асырудың бір нұсқасы қос байланысты сақиналы тізім. Байланыстарды ұйымдастыру тәсілі бойынша, немесе архитектурасы бойынша, тізімдер сызықты және сақиналы болуы мүмкін. Егер тізім сызықты да сақиналы да болмаса, онда жалғыз нұсқа қалады. Бұл ағаш тәрізді мәліметтер құрылымының бірі болып табылатын тармақталған тізім. Байланыстар саны бойынша тізімдер бір байланысқан, екі байланысқан, яғни сәйкесінше бір бағытты, екі бағытты дегенді білдіреді, және көп байланысқан болады. Егер сызықтық байланыстырылған тізімнің соңғы буыны көрсеткішінің мәні nil жетекші буын адресіне ауыстырылса, онда сызықтық тізім бір байланыстырылған сақина тізіміне айналады. Қос байланыстырылған тізім үшін сонымен қатар жетекші буындағы екінші көрсеткіштің мәнін нилмен соңғы буын адресіне ауыстыру керек. Екі байланысты сақиналы тізім алынады. Бұл бір байланысты сақиналы тізімде соңғы буыннан бастысына өтуге болады, ал екі байланысты да тағы бастыдан соңғысына да өтуге болады. Мына жерде бір байланысты сақиналық тізім көрсетілген. Сақиналы қос байланыстырылған тізім үшін мәліметтер түрі қос байланыстырылған сызықты тізіммен бірдей. Бір байланыстырылған тізімдер үшін де дәл солай. Қос немесе екі байланысты деп айтамыз. Тізімнің буыны типі бойынша оның архитектурасын бағалау мүмкін емес. Тек байланыстардың саны туралы ғана айтуға болады. Жетекші буынның артындағы еркін позицияға буын қосудың функциясы жерде төменде келтірілген. Келесі делеті 2 деген бұл тізімнің жетекші буынының артындағы кез келген жерінен сілтемені жою. Мына жерде search 2 деген бұл іздеу функциясының коды келтіріліп тұрған. Көп байланыстырылған тізімдер бұл буындар арасында қосымша байланыстары бар, бір немесе екі байланыстырылған тізімдерге негізделген динамикалық деректер құрылымы. Мына жерде суретте көп байланыстырылған тізімнің мысалы келтіріліп тұр. Тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.